Ақтауда бастауыш білім беру тәжірибе мен инновация тақырымда форум өтті. Басқосуда оқу бағдарламалары, оқулықтар жайы және қауымдастық құру мәселелер талқыланды. Ал пленарлық отырыста Алтынсарин ұлттық академиясының әдіскері жаңа оқу жылында болатын ерекшеліктер туралы айтты. Оның ішіндегі ең басты жаңалық 3-4 сыныптар үшін болмақ. Олар жаңа оқу жылынан бастап математика пәнін 2 топқа бөліп оқиды және бейнелеу өнері еңбек сабақтарын бөлу де қарастырылып отыр деді. Мұнайлы ауданынан бастам алған математикалық прогрессия жобасы бар. Яғни мұғалімдердің біліктілігіне, білімділігіне толықтыру мақсатында әр апта сайын оларға семинар, практикумдар өткізу, байқаулар өткізу арқылы білімдері толықтырылып келе жатыр. Осы жобаның өте жақсы 2 жылдың ішінде жетістік бергенін білгеннен кейін осы жобаны математика пәнінің жобасын бастауыш сыныптарға да енгізу қазіргі таңда осы форумда басты мәселелердің бірі болып қарастырылып жатыр.